Қауіп пен қатерге қарамастан Украина оқушылары мектепке барды. Бас прокуратураның ресми мәлімдемесі бойынша қарулы қақтығыстың салдарынан 2000-нан астам оқу орны зақымданып, 200-ден астам мектеп қираған. Енді ел үкіметі білім және ғылым министрлігіне оқудың 4 бағытын ұсынып отыр. Киевтен Аида Қыдырбай тарқатады. Жеті жасар Зоя биыл бірінші рет мектепке баруы тиіс еді, алайда олар таңдаған оқу ордасы сапалы жертөлемен жарақталмаған. Сондықтан алғашқы ұстазы мен мектебін білдіршін экраннан ғана көретін болды. 25 тамызда ғана Украинаның білім және ғылым министрі Сергей Шкардет ел бойынша оқу орындары қауіпсіздік тұрғысынан 51% ғана дайын екенін мәлімдеді. Сондықтан балабақша, мектеп және оқу ордаларының басшылары мен ата-аналар онлайн, офлайн араласыне ауысыммен оқу куда өздері таңдап жауапкершілікті де өз мойындарына жүктеп отыр. Два человека только решили идти на дистанционное. Бірінші сыныпта шамамен 30 оқушы, оның ішінде 2 бала ғана онлайн оқуды таңдап отыр. Бірінші сынып үшін онлайн оқу жүйесі қиындық туғызары сөзсіз. Да, эти прилеты. Қауіп қатерге қарамастан үйірмемен қосымша оқытуды жалғастыра беремін. Бұл ретте сабақ уақытында балаларға жауапкершілікте менің мойнымда. Ал екінші сыныпқа аяқ басқан Матвей оқуды мемлекеттік емес жекеменшік оқу ордасында жалғастырды. Өйткені анасы Наташа мемлекеттік мектептің техникалық жағдайы сын көтермейді дейді. Сондықтан қымбат болса да қауіпсіздік үшін қаражат төліп мектепті ауыстыруға тура келген. Мемлекеттік емес жекеменшік мектепті жертөлесі үшін таңдадық, ашығын айтқанда. Өйткені кез келген уақытта жарылыс болуы мүмкін. Сондықтан жертөленің жағдайы, есік керегенің қалындығы, мектеп шатырының мықтылығына да назар аудардық. Книги достать сложно. Оқулық мәселесі Киевтің өзінде шешілмей тұр. Өйткені жақында Харьков қаласындағы кітап шығаратын кәсіпорын мен қойма жарылған. Сондықтан әлі қажетті кітаптарды толық алмадық. Бас прокуратураның ресми мәлімдемесі бойынша Украинада 2000-нан астам оқу орны зақымдалып, 200-ден астам мектеп қираған. Ел аумағының 20% Ресей қарамағына өткен, ондағы мектептердің саны 1000-ға есептеледі. Салдарынан Украинадан шетелге 640 мыңға жуық оқушы қашқан, ал 200 мың тәлімгер Ресей әскері басып алған аумақта қалып қойған. Аида Қыдырбай, Хабар 24, Киевтен.